Армысыздар, ардақтағайын, қайырлы таң, оян бағдарламасының көрермені. Дәл бүгін, дәл осы әдемі студияның төрінде бір тамаша сәтке қазір куә боласыздар. Осыдан 50 жыл бұрын, қол ұстасып, отбасылық ғұмырға бірге қадам жасаған, өмірдің ашысы мен тұшысын теңдей көріп, отбасылық бақыттың биігін бірге бағындырып келе жатқан, ортақ арман, ортақ мақсат, ортақ мүдденің асуынан бірге асып келе жатқан тамаша жанның дәл қазір тағы да бір 50 жылға. Я осылай деп ниеттенейік, неке қию рәсімін салтанатты түрде өткіземіз. Бұл тосын сый, сол бір 50 жыл бұрынғы эмоцияны оларға сезіндіре ала ма білмеймін, бірақ десе де сіздердің тілекпен дәл осындай мерекелік көңілгімен мен қазір ортаға бақытты жұпты шақырғым келеді. Өмірдің биік шыңына бірге шығып, асау толқындар мен ағынды дарияларында бірге жүзіп, ұрпақтарына шексіз махаббатпен мейірім беріп, ағалық ардақты асудан асып, ақсақалдық мерейлі кезеңге көтерілген бақытты жұп, Болатбек әкемізбен Зейнеп анамызды дәл осындай Оянның студиясына қошеметпен қарсы алайық. Келіңіздер. Бәрекенді. Рахмет көп-көп. Қош келдіңіздер. Өздеріңізді көргеніме өте қуаныштымын. Бұл тосын сый сіздердің ұрпақтарыңыздың әдемі ұсынысы, үш ұлыңыздың, үш келініңіздің, немерелеріңіздің. Ендеше сіздерді менің ойымша бір әдемі уақыт машинасына отырғызып, сол бір 50 жыл бұрынғы әдемі эмоцияға алып кеткіміз келеді. Мына бір сұрақтарға жауап беріңіздер. Енді бұл сұрақтар әзіл шын аралас әдемі сұрақтар. Қымбатты ақшаулықты асыл ана Зейнеп ханым, бүгінгі тойдың ажары, сәні мен берекесі болып тұрған өзіңізге сұрақ қойсам деймін. Азаматымды сыйлаймын, басқаларға қимаймын, жұмсаса сызданбаймын, немере шөбереден қызғанбаймын, махаббатымды сақтаймын, берген сөзімді ақтаймын, шайына қосып бал берем, әр көктемде бірге тал егем, мәуелі бәйтеректей жайқаламын, отбасы берекесі үшін жан салам деп уәде бересіз бе? Уәде беремін. 50 жыл бойы сол қағидамен жүріп келе жатырмын. Құрметті Болатбек мырза, 50 жыл бас құрап өмірдің ашысы мен тұшысын, қуанышын, бақытын бірге көрген аяулы жарыңызды ардақтап өтуге, тойларға жалғыз кетпеуге, шылым шекпеуге, шетел асып, көңіл тасып, қол ұстасып бірге қыдыруға, немере шөбере шөпшек сүйіп бір тұруға, көңіл хошы ыстық шайды бірге ішуге, отбасылық мәселені бірге шешуге, 50 жыл бұрын қандай ғашық көзбен қарасам, әлі де солай аялауға, махаббатымды аямауға деп уәде бересіз бе? Уәде берем. Бәрекелді, қошемет деп қояйын. Осыдан 50 жыл бұрын сіздер дәл осылай қыз жігіт болып, жүректеріңіз махаббатқа толып, жүректеріңізде от алаулап, үлкен отбасылық ғұмырға қадам жасадыңыздар. Мінекей артқа қарасақ 50 жылды, жарты ғасырды өткен екенсіздер. Өмірдің сан қилы белесінен бірге өттіңіздер. Қазіргі таңда біз үлгі тұтатын отбасына айналдыңыздар. Сондықтан да дәл осындай тосын сый сіздердің көңілдеріңізден шықты ма? Ұнады ма сіздерге? Бәрекелді. Дәл осылай жарасымды жұп болып, немере шөбере мен мәуелі бәйтеректей тамырын тереңге жайған біздің ардақтыларымыз болып алдымызда жүре беріңіздер. Осымен неке қию рәсімін өздеріңізге тағы да құтты болсын дейік. Әр жылда осылай қол ұстасып, сіздердің тойда жолығайық. Рахмет. Бәрекелді. Біз құттықтасақ болады ғой. Қасымда Зейнеп жүрсе шаршамаймыз ғой. Бәрекелді. Су болсын дейміз. Андай, Майра ханым, таныстырып өтейінші. Неке қой рәсімін жүргізіп өткен белгілі диктор, журналист Майра Төлепбергенова. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Бұндай рәсімде андай мен куәмін деп мен сондай болама деп ойлаған ғой дайындап. Негізі сол тойда осыдан 50 жыл бұрын куәгерлер болған жандар қатарында жанында тұрды ғой. Сонысымен бір әдемі болды. Сондықтан биыл сіздердің осындай бір әдемі мереке екен. Тағы да құттықтаймын. Бізге де жұғысты болсын деп тұрмыз, ата, апа. Жолдарыңызды берсін бізге. Өте қуаныштымыз. Енді сіздердің, Майра ханым, бәріміз бірге отырып көрермендерге 50 жылға созылған осы бір әдемі махаббат, әлі де созылып еретін деп сенетін махаббат оқиғаларыңыз жайында толығырақ естіп білгілеріміз келеді. Студия төріне жайғасуға шақырамыз сіздерді. Келіңіздер, Майра ханым. Отыра қойыңыздар. Қай жағына отырайын? Осы жерге жайғасыңыз болады. Атамыз бен апамыз төрге мына жерге жақынырақ келіп отыра қалыңыздар. Иә? Және? Жайғасыңыздар. Сұрақ өте көп енді.
Нұргүл, қыздарыңыз алғашқысын қазір қоям дейді. Иә, жаңа Майра ханым өзі айтып өтті. Сонау 50 жыл бұрын осылай қобалжып, неке қию рәсімінде болдыңыздар ғой енді. 50 жыл бұрынғы эмоцияны бір еске түсірейікші. Осы Зине папамызды қалай, қай жерден таптыңыз? Қалай таныстыңыздар? Иә, мынау бақыт құсын қолыңызға қалай қондырдыңыз? Қалай таныстыңыздар? Осы жайында айтып өтсеңіздер. Енді ол 50 жыл бұрын неке қиылды, одан бұрын 2 жыл бұрын таныстық. Зинешін институт бітіріп келген жылы, 71-ші жылы. Мен енді 69-ші жылы институт бітірген. Сол енді мен Москвада бітірген, Зинеш Алматыда бітірген. Сол енді кездесіп, бір таныс площадка дейді ғой. Иә. Ол кезде сондай еді ғой, біздің Қызылордада парктер сол жалғыз бір жер еді. Жастардың баратын жері. Онда да мынандай эстрадный оркестріміз, духовой оркестр. Бір өлең бар ғой, под звуки духового оркестра дегенде, дәл сондай болып қалды. Оны енді кейін біліп жатырмыз. Жалпы сол кезде танысып. Әрине де, Майра ханымда сіз өзіңіз осы жаңағыдай неке қию рәсімін өткізе жүріп, анда санда өзіңізді қойып қалатын шығарсыз осы сұрақты. Бақытты өмір кешу үшін не істеу керек деп, бұл өте бірден былай жауап беріп, бір екі ауыз сөзбен жауап бере салу мүмкін емес бұл сұраққа. Біздің әріптестер бақытты өмір сүру үшін не істеу керек деген сауалды қазақстандықтарға қойған екен. Олардың жауаптарын, нұсқаларын бір естейік те, әрі қарай өздеріңізден естісек пе дейміз. Ендеше кезекті материалға берейік, одан кейін сұхбатымыз жалғасады. Бір-бірін сыйлау керек, сол үшін бол басқа дүние. Сабырлық и вообще негізі материалдық, бірақ білмеймін, это не главное, адамдар соны түсінсе. Материалдық та болады, сол негізі главный сол махаббат қой, бір-бірін жақсы көрсе негізі та. Психологқа бару керек, жеке. Семейная терапия, может быть, кешірім болу керек. Бір сөзден қалу керек. Күйеуің бірдеңе десе, обязательно үндемейсің. Бір сөзден қаласың. Ұмытасың, кешірімді болу керек қой. Бір-бірін жақсы көрген адам ештеңеге қарамайды ғой. Негізі махаббат жақсы болу керек. Отбасылық өмірде ұрыс-керіссіз өмір сүру үшін әйел шыдамды болу керек. Негативті ойламау керек. Және мына бір жаңа қала тұрғындарының біреуі айтып қалды ғой, психологқа бару керек дейді. Қазір өздеріңізде көп еститін шығарсыздар, психологтар, жаңағыдай отбасылық кеңесшілер, отбасылық психологтар дейді жастар. Сәл қитетсе бірден психологқа жүгіреді. Сіздердің кездеріңізде психолог деген болды ма? Немесе психологтың рөлін кім атқарған еді? Психолог деген ол кезде әр үйде бар еді ғой, шеше. Шешенің айтқанын істесең әмен болмайсың. Бірге жүру керек, соныменен өмір сүру керек. Тамаша. Қандай керемет көрініс, бір сүйсініп тамсанып қарайтындай. Сол бір тойдағы Зине бапаның айтқан бір сөзі кәдімгідей көпке үлгі боларлықтай айтты. Мен осы сұрақтарды енді қойып жатырмын, той барысы, атмосфера басқа, көңіл толқып тұр. Сонда сұрақ қойдым, сөйтсе Зине анамыз былай деп жауап берді. Мен бөкеңнің осы 50 жыл бойы айтқан сөзінен тұзын алып тастап, қан қосып тыңдаймын деп. Қандай әдемі, иә, менің ойымша бір отбасылық құндылықтың бір формуласы да осында сияқты. Неткен даналық, иә. Және де, Зине бапа, енді атамыздың айтқан сөзінің тағы да бірді айта өтеш, жазып алу керек сияқты бұл сөзі, құлақта жаңғырық қылып тұратын. Атамыздың айтқан сөзінің тұзын алып тастап, қан қылып естеймін дедіңіз, иә? Және сол сынды тағы да қандай, және бірнеше ой пікірді естідік қой жаңа. Енді бірінші сіздерге көп рахмет айтам, осындай бізді шақырып, өмір жолымызды қандай өткіздік 50 жыл. Соның шет жағасын жастарға үлгі болсын дегенде мен түсініп отырмын, сондай оймен, сондай мақсатпен сіздер шақырып отырсыздар. Өткен қазіргі жастардың арасында өте көп шыдамдылық жоқ. Енді оның барлығын айта берсең, себептер өте көп. Мен енді айтайын дегенім, 50 жыл бұрын екеуміз бір-бірімізді кездесіп, менің өзім 4 жыл Алматыда оқып үйге келгенімде анамның сөзі,
жігітің бар ма деді. Сосын айттым, анама мен ешкімді кездестірмедім. Жаным ау, не бітіріп жүрдің 4 жыл Алматыда деп. Енді бұйрық болар сол екеуміз кездесіп. Бұл кісі Москвада бітіріп келген, уже 2 жылдай. Қызылордада, темір жолда істеп жүрген кезі. Сөйтіп екеуміз танысып, қосылдық. Анамыз өте дана кісі болды. Менің несібеме, сол кісімен өте жақын болдым. Сол кісіден көп ақыл естідім. Енді алғашқы жылы әрине мен бір қиналған кездерде үйге барып, өзімнің анама неге келдің деді. Маған айтқан, келетін болсаң, тек қана Болатпен екеуің бірге келесіңдер деп. Осы жолы келгенде жүрегі сезді ма, білмеймін, әйтеуір маған айтқаны, неге келдің деді, Болат қайда, Болат жұмыста дедім. Сосын басқа бөлмеге шығып, жаңа мама дедім, шамалы мінезі қиындау, мен шыдайтын түрім жоқ деп, түрі бұзылып кетіп, мен қайтадан үйге енді келмейсің, менің есігім сен үшін жабық, мен емес саған тауып берген, өзің таптың, өз отыңа өзің жылын деп, сөйтіп анам мені шығарып салды. Мені жылап үйге келдім, қайтадан келіп, сөйтсем анам бір апта ауырып жатып қапты. Бірақ сонда сол сөзді айтқанының арқасында деп ойлайым, біз осы 50 жыл, сонда екі жақтың ана жағынан біз өте көп көмек көрді. Шын айтса, қазір кәдімгідей тоқтарлықтай әңгіме болып отыр. Жаңағы айтылған сөз негізінде көптеген жас қыздарға емес, тіпті аналарға да үлгі болатын сияқты. Аналардың ролі өте үлкен болу керек. Біз енді қызымыз жоқ, бірақ та немерелеріміз қыздар. Үлкен немереміз Павлодарда, тұрмыста, осы жақында ғана барып қайттық. Мен әрқашан айтатын, балам шыдамды бол, балам шыдамды бол. Бәрі өтеді, бәрі орнына келеді. Тек сен түсінуге тұрыс. Бірінші сен анаңды сила. Өйткені ананың орны бөлек. Егер де қиын жағдай болып, екеулерің сондай талған болатын болса, әр азамат анасын таңдайды. Сен емес. Деген дей, сондай ақылды мен немерелеріме, келіндерім айтып отырамын. Сондықтан шығар, енді әрине бөкенің өзі бір сондай менің есіме интеллигент, жаман сөз естіп көрген жоқпын. Әкеме, шешеме тіл тигізген жоқ. Мен сол үшін өте ырзамын. Отбасына келдім. Әрқашан тең болуға тырыстым. Өйткені мен көрдім, менің ойымнан, менің деңгейімнен әлдеқайда жоғары. Сондықтан сол бөкеннің деңгейіне талпынып сол. Мен мынадай сұрақ қызықтырады, атамнан сұрағым келіп отыр. Болады ғой бір, біз енді қазір бәрін осындай болу керек, бірақ бастарыңыздан өткен 100% оқиға бар қатты бір ұрысып қалғаннан кейін, жаңағы сіз енді қайтадан үйге бармайсыз. Атамашылды. Мысалға мен өзім бірнеше рет ағам мен жеңгемнің ұрысына көп болып қолымда, екеуі ұрысып тұрады. Неліктен екен белгісіз, күл жібере салады екеуі. Сол сияқты ұмытылды да кетті, ашуы қайтып кете салды дегендей, өздеріңіз сол бір қат ашуланып тұрған кездегі үрісті бірден тоқтата салудың бірнеше кеңес қып айтатын. Ол жағын мен айтайын, кегездерде маған бір ренжіп айтады ғой. Сонда басқа бөлмеге барып, сен сондайсың, сен өзің сондайсың. Бірақ менің ол сөзімді ол естімейді, мен өзімнің бір қанағаттаным үшін ба. Іште қалып кетпес үшін. Іште қалып кетпес үшін. Сонда моменттер болды. Әйелден айла қалған ба, я? Сонда моменттер болды. Үш ұлымыз бар, 9 немереміз бар, құдайға шүкір, жаман емес біз. Бүкін темір жолда ардагерлердің төреғасы, өмір бойы темір жолда істеп келді. Мен балабақшада 20 жылдай. Балабақшада меңгеруші болып істедім. Қазір Астанада тұрамыз. Бірнеше жерде көшіп жүрдік, бұл кісілердің жұмысы сондай военный деп айтады ғой, сондай порядок, таңертең кетеді жұмысқа. Кешке жақын келіп мені Целиноградқа ауыстырды дейді. Мен жұмысымды тастап барлығын, ол
бармаймын, ұнамайды, барғым кемейт деген сөз жоқ бізде. Өзі кетеді, со жақта мен артынан сол балаларды жинап. Қазан оқтауын алатты шығар. Сөйтім. Сонда артынан біз енді өмір бойы көшіп жүрдік. Енді соңғы бір осы 24 жыл болды Астана ауысқаннан кейін. Біз осында көшіп келдік, соның кейін енді. Осында тұрып жатырмыз. Осы 50 жыл деп жатырмыз ғой. 50 жылда сіздер сонау 70-ші жылдан бері екі түрлі ғасырды бастан кешірдіңіздер, я? 90-ші жылдардың тоқырау кезеңі. Мінекей сол кезде баршылықты да, жоқшылықты да бірге көріп келе жатсыздар. Сол материалдық тұрғыдан жоқ болған кезде, сол қиын сәттерден қалай өттіңіздер? Енді ондай кездері бірге жүрдік, жұмыс істедік. Жұмыс шүкір болды, қызмет. Сол қызметпенен жүретінек айналысып. Соның арқасында сол балаларымызды өсірдік. Енді көрісіне... Бір сұрақ қойым келеді, енді үш азаматты тәрбиелеп, қазіргі таңда үш келінді, үш келінің ата-анасы болып отырсыздар ғой. Өзіңіздің үш ұлыңызға бір әкелік, бір отбасылық ғұмырға енді аяқ басқан кезде қандай да бір сөз айтқан боларсыз? Бір бала әкенің сөзі деп бір жадында жаттап алатын, жүрегінде сақтап қалатын. Енді менің үш ұлымда темір жолшылар. Білімдері, бітірген институттері бәрі қой. Осы Қазақстанда да, шетелде де оқыды. Бірақ тікелей темір жолда істеп жүрген жоқ олар үшеуінде. Бірақ кезінде мен айтқанмын. Мен сот емеспін, милиция емеспін. Менің балдарым сот, милиция болмайды. Менің балдарым темір жолшы болады деп айтқанмын. Сол темір жолшы болу үшін маған қараңдар, қалай мен жұмыс істеп жатырмын. Қалай жауапкершілікпенен сол қызметіме қарап жүргенім соны көріңдер. Ешқашанда ешкімді алдамай, тапсырманың орындап, анау-мынау жаңағыдай ұрлық неден қашық болыңдар деп. Ойланыңдар, семья үйленіңдер, маман қалай келіндерді де солай таңдап. Тәрбиелеп, иә. Көбісіне енді тәрбиеге Зинеш айналысты. Мен енді жұмыстамын. Тәртен кеткенде балаларым кішкентай кезлерінде ұйықтап атып, кешке келгенде балаларым ұйықтап атады. Сол. Мен көбісіне көретін демалыс күндері парк кеп жаққа шығарғанда бұлай. Көбісіне Зинеш. Тамаша, тамаша. Байрақам, сіздің осындай рәсімдерді көптеп өткізетініңізді білеміз ғой. Жаңа бірнеше рет өзіңіз айттыңыз. Енді орта буын өкілі ретінде, аға буын өкілінен естіп отырмыз ғой. Сіздің де осындай рәсімдерді өткізе келе, журналистік өзіңіздің өзіңіз бар ғой. Түйіп алу керек қазіргі жастардың қандай бір, екі, үш деп айтатын негізгі мәселелер бар, ой бар. Өзіңіз үшін түйіп алған не нәрсе бар? Өзім үшін бір тойда бата беріп жатқан бір сол отбасындағы ақсақал бұлай деп айтты. Егер сен келінге қарап айтты, келін жан деді. Егер сен ханның әйелі болғың келсе, мына жаныңдағы азаматыңды хандай күт, хандай сыйла. Ал егер сен құлдың әйелі болғың келсе, онда мына тұрған азаматыңды ез қылып, сыйламай, аяққа таптап, еңсесін түсіресің, таңдау сенде деген. Осы маған бір кәдімгідей бір іліп аларлықтай дүние болды. Әлбетте той-томалақта көп дана кісілерді көресің, көп дүниелерді естейсің, бірақ осы қазір дүниеге сөз есіме түсіп отыр. Жалпы негізі осындай 50 жыл отасқан адамдар алдыңызға көп келеді ме? Жиі болады ма онда? Енді 10 жылдан астам уақыт болды ғой неке қию рәсімін өткізіп жүргеніме, ЗАГС-тен басталған. Қазір енді әр аптада мейрамханалардың төрінде осылай шақырту алып жатам. Бір 20 шақты болған шығар. Бұл жерде жалпы бұл идея неден туындады? Бала шағасы бұл кісілер осыдан 50 жыл бұрын, 60 жыл бұрын неке қиған кезде олар бұл жоқ. Сондықтан ата-анасы немен қуантамыз? Қандай бір тосын сый жасасақ екен, енді бүгін алтын тойды жасап жатқанда бұл тойдың ерекшелігі мәні сәні не істей аламыз деген бір сұрақтың креативті жауабы ретінде біз одан да екеуінің тағы да
немере шеберелерін тұрғызып қойып, неке ғи үрәсімін жасайық. Сіз осылай жасап беріңіз, бірақ сұрақтар қандай болады деді. Сұрақтар жаңа өздеріңіз тыңдағандай, әзір ұшын аралас. Біз эфирімізде осы сұхбатымыздың қорытындысы ретінде шабыттана отырып, бір тілек жіберген, хат жіберген көрерменіміздің WhatsApp-қа жазған оқып бергім келіп тұр. Менің пациенттерім өте өнегелі отбасы дейді. ТВ-дан көріп қатты қуанып отырмын. Көршілерім дейді. Атамның апама деген құрметі өте керемет. Приемнан кеткен сайын қызыға қарайтымын. Әдемі қартаюдың өзі өнер дейді. Көршілеріңіз осында керемет. Рахмет жолдарға. Біз сіздерге көп алғыс айтамыз. Майра ханым, Зейнеп апа, Болатбек ата, 100 болсын. Бізге жастарға сіздердің жолды берсін. Бақытты болыңыздар. Шөбірлі немене әрі қарай жалғаса берсін. Одан кейін ана 10 жыл сайын ғой, Майра ханым, тойлану керек, иә? Той. 10 жылдан кейін студияда күтеміз сіздерді. Құдай қаласа, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Майра, мен бір екі сөз балаларыма арнағым келеді. Өткен жолы жасаған тойды біз онша хабарымыз болмады. Сол тойды балаларымыз өткізіп, өздерінің сондай аяққа тұрған, өздерінің ата-анаға деген құрметін, махаббатын көрсетіп, мен балаларыма, немерелеріме өте ырзамын. Адал, бауырмал, араларында ауызбіршілік, бізге деген құрмет ерекше. Біз бір күн болмайды балаларымызды көрмесек, немерелерімізді көрмесек. Біздің үйіміз сол әрқашан толып балалардың махаббатына, немерелердің махаббатына. Лайым солай болсын. Көп рахмет айтамын сіздерге. Сіздерге жұғысты болсын біздің өмірімізде. Сіздердің жолдарыңызды берсін бізге. Ал құрметті көрермен, дәл қазір өзіңіздің жарыңызды бір құшақтап, бір сүйіп, бақытты болай, қатты кететін кездерім болса, кешірші мені деп қойып, ұмытып, ары қарай я күліп, ойнап жүруге бір себеп болғандай болды. Осы сұхбатымыз жарнамадан кейін қайта қауышамыз. Асылымызды.